Бір қазақ Мальдив аралдарына жалғыз барып, біреулермен танысып, әңгімелесіп, демалғысы келген екен. Сөйтіп бір пирстің жанында жақсы киінген, қолдарында қымбат сағаттары бар бірнеше жігіттерді кездестіреді. Тыңдап қалса, орысша сөйлеп жатыр екен. О, біздікілер ғой деп қастарына барады. Ребята, давайте вместе потусим, пообщаемся, десе. Олар: извини, браток, ты не вписываешься в нашу компанию. Чтобы с нами тусить, у тебя должен быть трехэтажный особняк. Есть? Нет. В гараже Range Rover и Mercedes есть? Нет, нет. Все, понял, пацаны, деп біреуге қоңырау шалады. Алло, мұқият тыңда мені. Менің особнягымның 4-ші мен 5-ші қабаттарын бұзасын. Сосын гараждағы Lamborghini мен Ferrari'ларды біреулерге сыйға беріп, Range Rover'лер мен Mercedes'тарды сатып ал. Арақ ішуді негізі жақсы көрмеймін. Бірақ оны біреу тырысып жасады ғой. Ежелгі замандарда адамдар аз ауыратын. Негізі бір рет ауыратын. Дәрігер науқастан сұрайды: ішесіз бе? Науқас: бар ма? Өмір шындығы. Таңертең тест жасадық. Балалы боламыз. Әйелім 2 қабат. Мәзбіз. Кешке қарай бір-бірімізбен жан жалдасып жатырмыз. Баламыз қай оқу орнына барады деп. Болды, мен боспын. Саған жыл жейін деп жатырмын. Жейтін бірдеңе бар ма? Ірімшік пен бутерброд жейсің бе? Әрине жеймін. Онда жолда келе жатқанда нан мен ірімшік ала кетші дүкеннен. Әйелдер шашын бояйды, бетін бояйды, кірпік ұзартады, ерінді үлкейтеді, денесіне силикон қосады. Осының бәрін ескере отырып былай дейді: әлемде нағыз еркектер жоқ. Таңертең көзімді ашсам, сағат 6 көрсетіп тұр. 5 минутқа көзімді жұмып ашсам, сағат 9 болыпты. Мектепте сабақ кезінде 9:45-те көзімді 5 минутқа жұмып ашсам, сағат әлі де 9:45-ті көрсетіп тұр. Балабақшада тәрбиеші кішкентай Айбектен сұрайды: сен өскенде кім болуды армандайсың? Мен әкем сияқты банкир болуды армандаймын. Тәрбиеші: керемет, сенің әкең банкир екен. Жоқ, мен әкем сияқты армандаймын. Кафеде біреулермен төбелескен 2 орыс пен қазақты полицияға келіпті. Полиция бастығы бірінші орысқа қарап: мынаумен сөйлесіп, жауап алып камераға отырғызыңыз. Екіншісіне қарап: надан да бәрін сұрап камераға отырғызыңыз. Қазаққа қарап: камераға отырғызыңыз. Сонда қазақ: менімен неге сөйлесіп сұрақтарды қоймайсыз деп сұраса, полиция бастығы: қойшы, сенімен сөйлессең қазір біреудің туысы болып шығасың. Қыз бен жігіт кездесуден кейін қоштасып тұрады. Жігіт: ертең осы жерде 12-де кездесейік. Қыз: сен білесің ғой, мен киінгенше, боянғанша 2 сағат өтеді. Сөйтіп 14-те келем. Одан да сағат 10-да кездесейік деп айтпайсың ба? Как раз 12-ге таман осы жерде боламын. Жігіт: қызық екенсің. Жарайды, ертең осы жерде 10-да кездесейік дейді. Қыз: ой, ол өте ерте ғой, сол уақытта мен әлі ұйықтаймын.